Оралды сумен қамтыйтын батыс су арнасы кәсіпорны теріс ақпарат таратқан үшін антикорды сотқа бермек. Бұған құзырлы органның батыс су арнасы мекемесін тексеріп қате деректерді таратуы себеп болған көрінеді. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің дерегінше осыдан 3 жыл бұрын батыс су арнасы 43 миллион теңгеге су айдайтын насостарды сатып алған. Бірақ мекеме тендерде жеңіп алған жеткізушінің ыңғайына жығылып, сол ұсынған қондырғыны сатып алыпты. Ал кәріз су айдайтын насос стансында мұндай қондырғы сай келмейді. Осылайша қыруар қаржыны шығынданған насос бүгінде жұмыс істемейді деп құзырлы орган өкілдері хабарлады. В рамках реализации карты коррупционных рисков. Бұл заң бұзушылыққа қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі де назар аудармаған. Өйткені есеп беру жұмыстары қағаз жүзінде ғана жүргізілген. Заңның бұзылғанын қаржы бөлімі де тексермепті. Ал батыс су арнасының басшылығы мұнымен келіспейді. Мекеме өкілдері керісінше мемлекет қаржысын үнемдедік деп отыр. Өйткені қазір мұндай қондырғының құны 100 миллион теңгеден асатын көрінеді. Сондықтан сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет қате ақпарат таратты деп антикордың өзін айыптайды. Сказать, что эти насосы закуплены были неправильно. Негізі мұның бәрі маған дейін болған нәрсе. Бірақ даулы қондырғы кәріз жүйесі станциясына арнайы алынғанмен станцияның өзі апатты жағдайда. Сондықтан су айдайтын құрылғыны орнатпадық. Қазір жаңа қондырғы қоймада жатыр. Станцияны жөндеген соң орнатамыз деп шештік. Ал антикор қызметкерлері біздің саланың маманы әлде инженер демес. Сондықтан тексеру актісімен келіспейтіндігімізді қате екенін білдірдік. Қажет болса оларды сотқа да береміз. Мәселенің аққарасы алдағы уақытта анықталатын болады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы.